Баршаңызға қайырлы күн, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге тауық етінен рулет жасап көрсететін боламын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Қажетті ингредиенттерді төменде қалдырамын. Ыдысымызға жұмыртқа, үкіштен өткізілген ірімшік, қаймақ, аскөк, қара бұрыш және тұз салып жақсылап араластырамыз. Пергамент қағазына біркелкі тегістеп жаямыз. Бір жағы қалың, бір жағы жұқа болып кетпеуін қадағалаңыздар. Енді қызып тұрған пеште 180 градуста 10-12 минут пісіреміз. Ет тартқыштан өткізілген тауықтың төс етіне қара бұрыш және тұз салып, үстіне қуырылған пиязды салып араластырамыз. Міне біздің ірімшікті жаймамыз пісіп шықты. Енді осының үстіне етімізді біркелкі етіп жайып шығамыз. Видеода көрсетілгенде қысып тұрып рулет ораймыз. Тігісін астына қаратып қоясыздар. Фольгамен жақсылап орайсыздар, ашық жері қалмау керек. Қызып тұрған пеште 180 градуста 20 минут пісіреміз. Кейін фольганы алып 2 минутқа қойып алсаңыздар болады. Кішкене қызару үшін. Сіздерге ұнайды деп ойлаймын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Менің каналыма тіркеліп, лайк қоюды ұмытпаңыз. Ас болсын.